бұл кісілер сондағысы маған берді 70 мың берді. 70 мың берді. 70 мың берді. Мойындаймын. Баланы сату фактісі болған жағдайда алдын ала бұл жөнде келісім болу керек. Кісі туды да босанды. Декретіне береміз деді. Өз өзіме кеп алу үшін маған квартира керек деді ғой. Сол детдомға бірге апардық. Неден қорқып отырсыздар, Самат мырза, Замира ханым? Бұл жерде алаяқтық тірлік болып отыр ғой. Үйге кіргізбегенсіз. Үш рет, төрт рет барған баласыңыз деп. Бұның баласы екенін жасырдық, конечно. Бұның баласы екенін ұқсайды ғой, ұқсайды ғой дейді. Есіме түсетін, жылайтынмын. Ну, ұйықтайым айтып. Бірақ күйеуіңе айтпадым. Күйеуіме айтпадым. Өтірікті жабам деп тағы өтірік айтып жатсың. Екеуіңізде де екі тарапта да бір 100% не шындық айтылып жатқан жоқ. Әдеби сіңілі. Я вообще проблема, бірге шешемін. Сейсенбі күні КТК-да.